Уақытты үнемді пайдалану және басты мақсаттарға ерекше ден қою. Парламент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу жан-жақты сараланып қабылданған шешім. Италиядағы геосаяси зерттеулер институтының сарапшысы Дарио Читати осындай пікірде. Оның айтуынша, бүгінде қазақстандықтардың алдында дереу жүзеге асуы тиіс шаралар қатары баршылық. Кез келген бағдарлама оң нәтиже беру үшін оны атқаруға ертерек білек сыбана кірісу керек. Во-первых, начинающий 2016 год. Экономикалық тұрғыдан алып қарасақ, 2016 жыл күрделі болма. Міне, осы шақта қазақ елі өте маңызды шара, Экспо халықаралық көрмесіне дайындалып жатыр. Біріншіден, тұрақтылық қажет. Екіншіден, жастар тарапының белсенділігін арттырған жөн. Олар елдің дамуына өзіндік үлесін қосуы тиіс.